Шымкентте кезекті жол апаты күндізгі уақытта Рахат аялдамасында болды. Мұнда екі автобус соғысып қалған. Яқтан келе атыр. Адам келе атыр. Мен асынықты тіріп атыр. Адамды тоқтайым ғой, күшіғы 400 мүлі өтті. Яқтан айыл кісілер келе атыр. Тоқтайым соғы өт күшіғы. Түк күшіғы. Айыл кісі тоқтақ қалды, бұмызы оны басып бітірді. Дегенмен, нөмірі 86-шы бағыттағы автобусын жүргізушісінің өз айтары бар. Бірінші жерден келедірем, арғы жерден келді тақ қысты. Автобус 116-шы? Да, 116-шы тура келді, белінен соқтым, ана бұрты. Жарақат алған пассажир ешкім жоқ? Онда ешқандай жарақат алған жоқ, ешқандай. Құры материалын шығын болды. Абырой болғанда жолаушылар мен жүргізушілердің ешқайсысы жарақат алған жоқ. Автобустарға аздаған материалды шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері жол апатының себеп салдарын тексеріп жатыр. Жолаушылар көлігіне қатысты тағы бір жол апаты түнгі сағат 12-лер шамасында болды. Алматы-Ташкент тасжолының бойында, Достық шағын ауданының жанында, Шымкент-Алматы бағытында жолаушылар таситын автобус пен Golf 3 жеңіл көлігі соғысып қалған. Бұл жол апатының әзірге қалай болғаны белгісіз. Бұл жерде жолаушылар автобусы өзінің оң жағы мен жеңіл көліктің сол жағын сырып өткен. Бұл соққыдан Golf жолдың шетінен шығып кетеді. Абырой болғанда куәгерлер жарақат алған адамдар жоқ деп отыр. Ал екі тарап өзара келіскен. Тағы бір жол апаты Қазиев және Арғынбек көшелерінің қиылысында тіркелді. Мұнда Toyota Carina E автокөлігі жолдың шетіне шығып кеткен. Асфальттың үстіндегі тежелу сызығының ұзындығы 10 метрден асып кетеді. Осыншама жер тежегішті басқан жүргізуші көгалға барып бірақ тоқтаған. Абырой болғанда өзі жарақат алған жоқ. Жан жағындағы ешқандай көлікке де тиіп кетпеген. Шұғыл шақырылым бағдарламасының WhatsApp қызметіне куәгерлер кезекті бір видеоны жіберді. Мұнда Бозарық тұрғын алабы маңында УАЗ автокөлігінің өртеніп жатқаны көрінген. Төтенше жағдай күндізгі сағат 4-тер шамасында болған дейді көрермен. Видео авторының айтуынша, өз бетімен кетіп бара жатқан УАЗ көлігінің астынан қою түтін шыға келіпті. Абырой болғанда өрт сөндірушілер келмей жатып, жүргізуші қызыл жалынды өзі өшірген. Әзірге оқиғаның қалай болғаны белгісіз.